Қырмызы. Қырмызы ұзақты түнге түс көрумен болды. Бармаған жері, баспаған тауы жоқ. Әлсін шошынып оянғанда қара терге батып тұла бойы дел-сал болып қалады. Ұзақты түнде шатасып ұйықтай алмады. Таң құла жиектеніп, саз беріп келе жатқанда көз ілінді. Әдемі түске кірді. Қыз боз бала тегіс жиналған бір үй. Жұрттың бәрі қуанышты. Қырмызы бір жерге тұрақтамай қалың топқа көз жүгітіп әлдекімді іздеумен болды. Оны енді іздеме, іздегенмен саған жоқ дейді біреу. Қырмызының ашуы келіп қалтырап кетті. Тоқтаусыз жүгіріп іздеді. Бір қара күңгірт жерде әлдене көзге елестегендей болды. Адам секілді. Тұрған тұрысы, киімі таныс. Жақындап келіп еді, Қамбар. Қарағым-ау, мен сені іздеп жүрмін ғой дей бергенде, келме деп қол сілкіді. Қырмызы шошынып, өкпелеген тәрізді боп тұра қалды. Қамбар жымиды. Жүзінен нұр құйылып, бір түрлі сәуле шашқан адамдай болды. Мен саған өкпеледім, мені ұмытып кеттің дейді. Қырмызы бірдеңе айтайын деп еді, тілі тұтығып айта алмады. Екі көзі Қамбарда, қатты да қалды. Қырмызының ынтығып, сағынып тұрғанын білгендей, Қамбар орнынан қозғалып жақындағандай болды. Киген киімі қып-қызыл, көзге шағылысып құбылысып тұр. Құшағын жайды, кел қалқам дейді. Жас жүрегі алқынып, сүйген досының көптен көрмеген Қамбарының жылы құшағына атылып кіре берейін дегенде, «Ау, тұрсайшы, күн түс болды ғой» деген шешесінің сөзіне Қырмызы оянып кетті. Жүрегі дүрсілдеп, алқынып, тұла бойы бусанып терлеп қалған екен. Жан-жағын сипанды. Бірдеме іздеген адамша көрпесінің жастығының астын қарады. Жоқ. Кенет ойына түсті. Жылағысы келіп кетті. Бағанадан бері көргенінің бәрі түс екен. Көптен бері сағынып, бір ауыз сөзіне ынтық болып жүрген Қамбарының жылы құшағына кіргізбей, тәтті жерінде түсін бөлген шешесіне іштей қапа. Тұла бойы мең-зең тұрып киініп, шелегін қолына алып суға жөнелді. Қырмызы суға жеткенше түсін ойлаумен болды. Қамбардың кеткеніне дәл бір жыл. Сағынған уақыттарында түсінде көретін, бірақ бүгінгі түсі бұрынғыға қарағанда өзгешерек. Жүрегі соғып дүрсілдеп барады. Құдай-ай, жақсылық болғайда дейді. Шелегін жерге қойып су ала берейін дегенде, әлденеден сескенгендей бұрылып артына қарады. Еш нәрсе жоқ. Жел жүріп тастаған қалың шұңқыр құм есіне түсіп кетті. Сол жерде Қамбар екеуінің кездескен жері. Олай-бұлай қарады. Өткен күн есіне түсті. Еріксіз жылап жіберді. Былтыр нақ осы жерде сәске кезінде суға келген еді. Шелегін жерге қойып су ала бергенде арт жағынан біреу келіп, «Қырмызымысың» деген еді. Жалт қарағанда Қамбар болып тұрған еді. Мұздай киініп алған, қамшысы сүйретулі, төніп тұр. Қырмызы өзін ұстай алмай, еріксіз құшақтаған, еркін сүйісіп, айырларда «Қош» деген Қамбар, «Мен жол жүріп барамын. Елді казачи қаптап кетті. Мен отыра алатын емеспін. Дос бар, дұшпан бар. Күні ертең большевик деп өлтіреді ғой. Елде жүріп, текке өлгенше, ілгері жақтағы жолдастарға қосылып, теңдігімді ала өлгенім жақсы. Қырмызы жан, күнім туса келермін. Нақ осы жерге. Бүгінгідей ойнап қосылармыз. Мен сені сүйем. Дүниенің қай бұрышында жүрсем де сені ойлаймын. Мен де ұмытпассың. Сен де ұмытпа деп сүйіп алған сол құмы осы. Қамбардан айырылғанына әзір бір жыл. Қамбар бүгін, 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 Қырмызыны
ұшыратуға іздеп жүрме? Жас жүрек толқынданып, лоп-лоп дәйек тұтып отыра алмастық дәрежеге келді. Құдай-ай, дейді Қырмызы. Құдай-ай, жас жүректің тілегі қабыл дейтін еді. Бір тәуліктен бір зарлағаным жетерлік. Сүйгеніммен кездесіп, ойнап күлген адамның арманы бар ма екен? Қалың тоғайдың арасы сыбдырлап ашылып әлде кімге жол бергендей болды. Қырмызы шошынғанда, қуанғанда тәрізденді. Сол ма екен деп көңілі сендіреген секілденіп, артына жалт қараса, қамбар деп ойлаған кісісі жеңгесі Рақыш болып шықты. Қолында ұзын шыбық бұзауын айдап жүр екен. Не қылып тұрсың, Еркежан, деді жақындап келіп. Апырмай, Құдайдың күнінің ызғарай деп тоңдырып қалды. Қырмызы мұны тәтті түсін бөлген шешесінен бетер жек көрді. Үндемей қауды лайық көрмей, қыс болған соң суық болмай қайтушы еді, деді. Қайдағы қыс? Бақырау әлі біткен жоқ. Былтыр бұл уақытта кәдімгідей суық еді ғой. Есіңде бар ма? Ауылға көп солдат келіп, әлгі қамбар қашатында. Я, дейді Қырмызы. Сен естідің бе, Еркежан? Айтпақшы, сол қамбар былтыр соғысқа барып өліпті ғой. Қойшы, деді Қырмызы. Сұп-сұр болып кетті. Жас жүректен қайнап шыққан ыстық жас мөлт-мөлт етіп көзінің жанарына толып қалды. Өлген шығар, деді. Мөлдіреген жас бетін жуып кетті. Каналым ұнаса, лайк басып, комментарий жазып отырыңыздар.